Пәтер иелері кооперативнің қызметіне көңіліміз толмайды. Осындай шағыммен арнамызға Елорда тұрғындары хабарласты. Айтуларынша, салынғанына 10 жыл толмаған үйдің тоз-тозы шыққан. Халық ақшасын уақытында төлеп отырғанымен тиісті жұмыстар атқарылмай жатқанына наразы. Жалпы пәтер иелері кооперативтеріне қатысты дау-дамайды тыйып, мәселені түбегейлі шешудің жолы бар ма? Тілшіміз тарқатады. Пәтер иелері кооперативтеріне пәтер иелері ашулы. Үйдің аты жаңа, заты жара. 30 қабатты үйде 40 жамау бар. Аула қыста қарға, жазда қоқысқа толады. Әйтеуір бос емес. Ал балалар алаңда жүрген жоқ, алаңдап жүр. Өйткені жөнді жабдықталған ойнайтын жер таппайсыз. Қараңыздар, мына жиекті қараңыздаршы. Қандай жаңа албар жылба. Қай алаңдардан көрдіңіздер осындай албар жылба болып тұрғаны? Ақшаны жинайды, ол қайда кетіп жатыр? Не істеліп жатыр? Деген сұрақтарға жауап бермейді. Егер де КСК-ның өзі несіне бөлмесі кабинеті барса, үнемі жабық тұрады. Жалпы қай жерде болмасын, пәтер иелері кооперативтерінің оңғанын табу қиын. Ақшаны уыстап жинайды, кейін түк бітірмей қинайды. Олардың жұмысын қадағалау әзірге мүмкін емес. Кооперативтер кәсіпке жатады, ал шағын және орта кәсіпті тексеруге болмайды. 3 жылдық мораторий бар. Енді бізден бар болатын көмек қазір тұрғындармен жиналысқа қатысып, түсіндіріп, мына заңның жаңа нормаларын түсіндіріп, сол заңның жаңа нормаларына сәйкес мүлік меншікшілері бірлестігіне өткізіп, өздерін қолдарына беру. Шешім жоқ емес, бар. Тұрғын үй қатынастары заңына өзгеріс енгізіліп, заң 7 қаңтардан бастап күшіне енді. Бұдан былай пәтер иелері кооперативтерінен бас тартып, мүлік иелері бірлестігін құру керек. Ең басты қағида бір үй, бір бірлестік, бір есепшот. Яғни тұрғындар өз үйлерін, өз қаражаттарын өздері басқарады. Бір жылдың ішінде тұрғындар өзара жаңағы жиналысын өткізу керек міндетті түрде. Ол жиналыста жаңағы 4-5 мәселені түгел шешіп алу керек. Бірінші жаңағы мына қай нысанмен жұмыс істейміз дейміз. Мысалы, ол бірлестік бола ма, немесе жай серіктестік, ол басты мәселе. Екінші, үй кеңесін сайлау керек. Үшінші, ол жаңағы бірлестіктің төрағасы, немесе жаңағы кепілдік беретін адамы. Ары қарай төраға бекітілген адам заңды тұлға ретінде тіркеліп, тұтас тұрғын үйдің шаруасына кіріседі. Еңбек үшін жалақы алады. Жиналған қаражатқа сервистік қызмет көрсету компанияларын жалдап, заңды жұмыс істейді. Қазір бұндай бірлестіктер еліміздің бірнеше қаласында құрылып жатыр. Ал кооперативтер 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін ғана жұмыс істейді. Одан кейін бұл кооперативтер басқарушы компания немесе сервистік ұйым ретінде қайта құрылып, қызметін жалғастыра алады. Азамат Бейбітұлы, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы.